Қыстың қамын жаз ойла демекші. Қазақстан тәуелсіздік жылдары өзінің экономикалық даму стратегиясын айқындап алып, барлық қатерлерге төтеп берді. Әлемдік қаржы дағдарысының қайсысы болмасын жаһан елдеріне ауыр тиді. Елбасының тапсырмасымен Қазақстан үкіметі әлеуметтік экономикалық тұрақтылықты қамтамасыз ету жоспарын жасады. Нәтижесінде елде жаппай жұмыссыздыққа жол берілген жоқ. Керісінше мемлекеттік бағдарламалардың нәтижесінде ішкі жалпы өнім өсіп, жаңа жұмыс орындары көбейді. Бұл туралы елбасының тәуелсіздік дәуірі кітабында толық жазылған. Дағдарысқа қарсы бағдарлама төтенше ахуалда Қазақстанның мұнай бағасының түбегейлі төмендеуіне, қаржы коллапсына және құрылымды қайта құруға дайын болғанын дәлелдеді. Қолға алынған шаралардың нәтижесінде елдің экономикалық іргесі мығым бола түсті. Сол себепті де әлемнің беделді сарапшылары Қазақстанның дағдарысқа қарсы бағдарламасын жаңа, тәуелсіз мемлекеттер арасындағы ең жүйелі және барынша жедел бағдарлама деп атады.